Армысыздар, қадірлі көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Алматы облысы Есік қаласында 3 жастағы қызым дәрігерлердің салғырттығынан қаза болды дейді анасы. Аудандық ауруханаға арызым бар деген атана неге дәрігерлерді кінәлап отыр? Құзырлы органдар не дейді? Мен Әлібек Шынтемір арнайы барып анықтап келдім. Алматыда шетелге капитал шығарып, мемлекетке 39 миллиард теңгеге шығын келтірген қылмыстық топ сотталды. Оларға қандай жаза тағайындалды? Алматы мұражайында сақтаулы тұрған 300 жылдық тарихы бар қобыз кімге тиесілі? Ұлттық жәдігер туралы мәдениет айдарында. Атыс қаруын заңсыз сақтаған Абай облысының қос тұрғыны 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазіргі таңда жергілікті полиция сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Анықталғандай, күдіктінің бірі еш жерде тіркелмеген мылтықты шаруа қожалығында жасырған. Алайда 55 жастағы ер адам қаруды бірнеше күн бұрын тауып алғанын және тәртіп сақшыларына өз еркімен өткізгісі келгенін айтты. Ұсталған екінші азамат болса, Марку Макесіне тиесілі болған қаруды сақтаған үшін күдікті атанып отыр. Полиция дерегінше, ол мылтық иесі ретінде есепте тұрмайды. Сондықтан дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалып жатыр. Алматыда шетелге капитал шығарып, мемлекетке 39 миллиард теңгеге шығын келтірген қылмыстық топ мүшелері сотталды. Қаржы мониторинг агенттігінің дерегінше, жауапқа тартылғандар 2018 бен 2020 жылдар аралығында өз бақылауындағы 25 компания арқылы жалған шот фактуралар жазып, шетелдегілермен жалған шарттар жасасу арқылы банктік шоттарына түскен қаражатты республикадан тыс жерлерге шығарған. Онда шетел валютасындағы қайтарылмаған қаражаттың сомасы 6,6 миллион ақш долларын құрағандығы анықталды. Сот үкімімен 5 айыпталушының барлығы кінәлі деп танылып, оларға 5 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру түріндегі әртүрлі мерзімге жаза тағайындалды. Тәркіленген 65 мың ақш доллар мен 20 миллион теңгеден астам қаржы мемлекет кірісіне айналдырылды. Түркістан облысында жұмыс берушісінің малын сатып ізін суытқан шопан қолға түсті. Полиция дерегінше, күдікті деп танылған Өзбекстан азаматы жәбірленушінің қожалығында 1 жылдан бері жұмыс істеген. Сеніміне кіріп, құны 1 миллион теңге болатын 5 асыл тұқымды қошқарын рұқсатсыз алып кеткен. Кейін таныстарына сатып, өзі Алматы қаласына қашпақ болған. Алайда оның жасырынған жерін тәртіп сақшылары анықтап үлгеріп, қамауға алды. Айғақты зат ретінде талан-таражға түскен малдар алынып, есіне қайтарылған. Айызын азамат өзіне сеніп тапсырған қойлардың ішінен 5 бас, әрқайсысының құны 200 мың теңге тұратын асыл тұқымды қисап қошқарларын сатып, жеріп, талан-таражға салып, арыз иесіне жалпы 1 миллион теңге материалдық шығын келтірген. Жамбыл облысында қызыл кітапқа енген құстарды шекара асырмақ болғандар ұсталды. Олар 9 сұңқар тұқымдас ителгіні контрабандалық жолмен Қырғызстанға жібермек болған. Қазір аталған факті қылмыстық іс ретінде қарастырылып жатыр. Алматы әуежайында Бішкекке ұшпақ болған жолаушының портативті қуаттағышы жарылды. Сөмкеде құрылғы азамат тексерістен өтіп жатқанда өртенген. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Осы орайда Қазақстанның авиациялық әкімшілігі ел азаматтарын қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Жалғастырамыз. Бұл кісінің жеп жатқан тамағын ит те жемейді. Ол тұрып жатқан жерде тұру мүмкін емес. Осылай дабыл қаққан Атырау қаласының белсенділері 74 жастағы кейуананың көмекке зәру екенін айтады. Адам сенгісіз жағдайда күн кешіп жатқан бірінші топ мүгедегі Күлеш Ахметованы осындай күйге жеткізген туған баласы дейді қоғам белсенділері. Енді олар зейнеткердің қатыгез ұлын қамқоршылықтан айыруды, ал ананың өзін қарттар үйіне орналастыруды талап етіп отыр. Өйткені осындай жағдай жаға ұстатарлық жағдайды көріп біле тұра жауапты мамандар мен полицейлер әлі күнге дейін еш шара қолданбапты. Анық-қанығын өңірдегі тілші біліп қайтты. Мына суреттерді көріп, қоғам белсендісі Лунара Махсутова аталған мекенжайға барыпты. Кейуананың аянышты күйін өз-көзімен көріп дабыл қаққан. Полицияны әлеуметтік қызметкерлерді шақыртқан. Ауыр халде жатқан ана дереу жедел жәрдем көмегімен облыстық ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер оның денсаулығының тым нашар екенін, денесінде соққы мен күйік іздері барын айтты. Қоғам белсендісі жаға ұстатарлық жағдайды көріп, біле тұра әлеуметтік салаға жауапты мамандар мен тәртіп сақшыларының шарасыз отырғанына наразы. Ол кейуананы осындай күйге жеткізген қатыгез ұлын қамқоршылықтан айыруды, ал ананың өзін қарттар үйіне орналастыруды талап етті. Енді сегодня уже третий день. Бүгін адам шошырлық жағдайда жатқан қарт ананы тапқанымызға үшінші күн. Бірақ жауапты органдар, соның ішінде тікелей құзыретті Атырау қаласы әкімдігі еш шарасыз отыр. Мұны қалай түсінеміз? Қамқоршысы болып отырған ұлының есі дұрыс емес қой. Дені сау туған анасын осындай жағдайға жеткіземе. Мұны аяқсыз қалдырмаймыз. Егер арыз керек болса, бүкіл атыраулықтар жазады. Бұл мәселені шешу қала әкімінің қолынан келеді, бірақ қала әкімі үнсіз отыр. Қоғам белсенділері бұл жағдайға тікелей қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі жауапты. Олар салғырттық танытып отыр дейді. Сала мамандары қызметтік функцияларын білмейді деп ашынады олар. Ол кісінікі жеп жатқан тамағы итке берсе, ит атырап өліп қалады. Ол жерде тұру мүмкін емес. Ол жердің санитарлық жағдайға келмейді. Мысалы, мен 2006 жылы объектім болған кезде, мен сол жылы жұмыссыз қалдым. Бар жоғы 10 күн жұмыс отырдым. Сол кезде Нұрлы Хабиева, сол кезде бастық қолды тесінде басқа біреуі бар. Маған келді, опекунствоны әкімнің шешімімен тоқтатамыз деген процедурын бастап кетті. Бұл жерде әкімнің құзырының қолында бар. Қартана бірінші топ мүгедегі бола тұра сауықтыру емдерін соңғы рет 2017 жылы, демек осыдан 5 жыл бұрын алған. Содан бері медицинаға жүгінбепті. Алайда әлеуметтік салаға жауаптылар мүгедектерге берілетін барлық көмекті бердік деп ақталып отыр. Полиция өкілдері де бұл жайт бақылауда болды дегенімен нақты қалай әрекет еткендерін ашып айта алмады. Әлеуметтік желілерде таралып жатқандай, осы анамыздың жағдайына байланысты жағдайымен біздерде таныс болдық. Қазіргі уақытта кездесуден кейін қала әкімдігімен баласымен, яғни анасына қатысты құқықтық қатынастарды зерделеу, яғни зорлық-зомбылық көрсетілген бойынша фактілерді дәлелдемелерін анықтау бойынша әкімдікпен, қалалық әкімдікпен полиция басқармасына тиісті хаттар жолданатын болады. Қазір облыстық аурухананың нейроинсульт бөлімінде ем алып жатқан Күлеш Ахметованың жағдайы бір қалыпты дейді дәрігерлер. Қазіргі жағдайы орташа ауырлықтан барлық медициналық шаралар жасалып жатыр, өзінің керекті емдерін алып жатыр. Бізде бұл кісі бұрын 2017 жылы инсульт алған, обширный ишемический инсульт, сол жақтық спастикалық гемипарезі сақталған, сол жағдайға байланысты ол қазір төсек қалпында. Науқас сөйлеу қабілетінен де айырылған. Қазір қартанаға еріктілер келіп көмек беріп керек жарағында әкеліп тұрады екен. Мадина Оқас, Айбек Байзақ, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан. Дәргерлердің салғырттығынан қаршадай қызым қаза болды. Кінәлілер анықталсын деп шыр-пыр болған ана Еңбекші Қазақ аудандық прокуратурасына арызда жазыпты. Ал басы дауға қалған аудандық аурухана басшылығы бұл іске қатысты тергеу жүріп жатыр деп қысқа қайырды. Әріптесім Әлбек Шынтемір толғырақ тарқатсын. Бұл бақилық болған үш жастағы қыздың балабақшадағы соңғы бейнесі. Былдырлаған тілін, сүйкімдік қылығын соңғы рет көремін деп ойламадым дейді анасы. Ол қызуы аяғасынан көтерілгенде аудандық ауруханаға жеткізген. Үш күн өткен соң Іле ауданына қарасты Өтеген Батыр кентіндегі ауруханаға апарыпты. Қыз сол күні көз жұмған. Алайда арызданушы баласының өліміне алғашқы медициналық көмек көрсеткен Еңбекші Қазақ аудандық аурухана мамандарын кінәлап отыр. Келген кезде даже менен анализ алған жоқ. Мына карта всегда әлі менің қолымда. Картаны ашып қараған жоқ. Осыны қарап кішкене анализ алған кезде могли бы спасти ребенка. Мен балаға назарымның бәрі, вниманиям бәрі балада болды. Мен оны айтатындай, менің жұмысым емес ол. Кінәлерін мойындап тұр, үндемейді. Ответтерін, жауаптарын өздеріңіз көріп тұрсыздар. Потому что сидели, все сидели. Қаршадай қызымнан қапыда айырылдым деген атана дәл осы Еңбекші Қазақ аудандық аурухананың қызметкерлерін кінәлеп отыр. Сөзінше, салғырттық танытып, дер кезінде дұрыс диагноз қоя алмады. Ал аталған аурухана әкімшілігі бұл іске қатысы бар деген дәрігерлерге тергеу жүргізіліп жатыр деп қысқа қайырды. Қызымның топырағы қатпай тұрып, әділдікке көз жеткізгім келет деген ана басқаларға сабақ болсын деп арыздандым дейді. Алайда осы күнге дейін дәрігерлерден мандатып жауап алынмапты. Сол анасы мен қызы бізге қабылдау бөліміне қаралған. Түскен раз, 3 рет келіп қабылдау бөліміне түсті. Қызметтік тексеру жүргізіліп жатырмыз. Одан кейін қорытындысын айтатын боламыз сіздерге. Ал қызын қараған медициналық қызметкерлер қазір жұмыстан шеттетіліпті. Мен жайды аудандық прокуратура бақылауға алған. Біз сол арызды Алматы облысы медициналық фармацевтикалық бақылау департаментіне жолдадық. Мемлекеттік органмен тексеру жүргізіп жатыр. Прокуратура органдарының қатаң бақылауында тұр. Медициналық қызметкерлердің салғырттығы дәлелденетін болса, бұл бойынша қылмыстық кодексіне сәйкес жауапкершілікке тартылады және де жаза ретінде 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бауыр еті баласын жоғалтқан ана істің түлкі бұланға салынбағанын қалайды. Ал құзырлы органдар тергеу нәтижесін алдағы 1 айда жария ету керек. Әлібек Шынтемір, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, жаңалықтардың 2-ші жартысынан көретіндеріңіз. Елімізде генерациялаушы қуаттар шамамен 60%-ға тозып кеткен. Жауапты ведомство ескірген энергетика жүйесін қалпына келтіру үшін не істемек? Елімізде еңбек заңнамасын бұзған қанша кәсіпорын бар? Олар қай өңірлерде көптеп тіркелген? Алматы мұражайында сақтаулы тұрған 300 жылдық тарихы бар қобыз кімге тиесілі? Ұлттық жәдігер туралы мәдениет айдарында. Қазақстандағы энергетика жүйесі ескіріп, генерация секторы қатты нашарлап кеткен. Салдарынан былтырдан бері елде электр энергиясының тапшылығы сезіліп келеді. Жауапты министр Болат Ақшолақов биыл авариялық тоқтап қалулар саны 22%-ға артты деп отыр. Ал осы күні генерациялаушы қуаттар шамамен 60%-ға тозып кеткен екен. Ведомство басшысы тоқты тұтынудың рекордтық өсу аясында қалыптасқан ахуал мен саланың дамуын тежейтін факторлар болашақта елдің энергетикалық тұрақтылығына елеулі қатер төндіру мүмкін дейді. Сондықтан бұл салаға көптеп инвестиция тарту маңызды екенін жеткізді. Электр энергиясын сатудан түскен қаражат және электр қуатының әзірленіп ұстап тұру бойынша көрсетілетін қызметтер есебінен жылу энергиясының өндіруге жұмсалған шығындарды өтеу мәселесі де қайта қаралу тиіс. Яғни ол қарсы тоғыспалы субсидиялау алынып тасталу тиіс. Еліміздегі 60 кәсіпорын жалақы бойынша 2000-ға жуық жұмыскерге 1 миллиард теңгеден астам ақша қарыз. Еңбек министрлігінің ақпарына сай, ең көп берешек Абай, Жетісу облыстарында және Астана қаласында. Ал жыл басынан бері жергілікті еңбек инспекциясы органдарының көмегімен жалақы бойынша 4 миллиард теңгеден аса берешек төленіпті. Олар облыс прокурорларымен бірлесіп, биыл 30 адамнан көп шетелдік жұмыс күшін тартатын 64 кәсіпорынға тексеру жүргізген. Нәтижесінде 1150 заң бұзушылық анықталыпты. Сондай-ақ еңбек министрлігі еңбек заңнамасын сақтау мәселелері бойынша да тексеріс өткізген. Осы жылдың 9 айының қорытындысы бойынша мемлекеттік еңбек инспекторлары 4023 тексеру жүргізді. Оның барысында 6825 заң бұзушылық анықталды. Яғни еңбек саласында 4573, еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау бойынша 2103 және халықты жұмыспен қамту бойынша 149 заң бұзушылық тіркелді. Сөйтіп жұмыс берушілерге 2000-нан астам ұйғарым берілді және 318 миллион теңге сомасына 1400-ден астам әкімшілік айыппұл салынды. Алматылық музей қызметкерлері қалада сақталған ең көне қобызды көрсетті. Осыдан 3 ғасыр бұрын жасалған жәдігер бүгінде Алас атындағы халық музыкалық аспаптар музейінде тұр. Ұлттық аспаптың кімге тиесілі екенінің және осы күнге жетуінің өз тарихы бар. Ал мұражайлардағы осындай құнды дүниелер өрттен, судан қалай қорғалады? Толғырақ мәдениет айдарында. Алас атындағы халық музыкалық аспаптар музейінде әлемнің 50-ге жуық елінің инструменттері ұсынылған. Алайда ең құнды жәдігер мына 300 жылдан бері сақталып келе жатқан қазақтың қобызы. Аспап туралы аңыз да қызық. Музейдің төртінші залы қобыз залы. Дәл осы залда біздің музейдің ең көне аспабы сақталған, жараспақсының аспабы. Жалпы қобыз негізінде шамандық атрибут болып саналады, көне түрі. Көбінде бақсылар, балгерлер пайдаланған, жараспақсының аспабы 300 жылдан астам тарихы бар. 19-шы ғасырға жатқызылады. Жараспақсы осы аспаппен емдік дауалық мақсатта пайдаланған. Жараспақсы қайтыс болғаннан кейін бұл аспапты онымен бірге жерлейді. Бірақ та жергілікті тұрғындар сол моланың жанынан өткен кезде дәл осы аспаптың дыбысын естіген. Және де туысқандарымен келсе, осы аспапты қаз болып жөн көреді. Енді бұл қашан келген мұнда, қалай тапсырылды, қалай сақталып тұр мұнда? Сақталуы енді қазақтың аманатымен ғой. Негізінде жараспақсы қайтыс болғаннан кейін жараспақсының алты ұрпағының қолында болған. Және осы аспапты іздеу мақсатында жаңағы Талас өлкесіне біздің музейдің қызметкерлері іздеу барысында ұрпағы Бижан Рахманұлының қолынан 1983 жылы алып біздің музейдің қорына сақтауға берілген болатын. Тағы бір айта кетерлігі, мұражайда өрт қауіпсіздігі тыңғылықты ойластырылған. Мұндағы өрт сөндіру жүйесіне ерекше мән бергіміз келеді, өйткені дәл осы музейдегідей автоматтандырылған жүйе еш жерде жоқ, солай ғой. Әрине, ерекше құнды жәдігерлерді сақтауға мәдениет басқармасы көп көңіл бөлген. Сол себепті 2021 жылы музейге автоматтандырылған газдық өрт сөндіру жүйесі құрылғылары қойылған. Өрт болған жағдайда арнайы дыбыс құрылғылары келушілерге дабыл қағады. Дабыл қаққаннан кейін өздеріңіз көріп тұрған мынау есіктер 1 минут уақыттан кейін жабыла бастайды. Сол 1 минут уақыттың ішінде есіктер толығымен жабылады. Егер келушілер қалып қойған жағдайда, бұл есіктерді ашуға арнайы кілттер қойылған, сол арқылы есіктер қайтадан көтерілуге мүмкіндік бар. Бізден бұны бақылап отыратын музейде 24 сағат күзетпен қамтамасыз етілген. Ол күзетшілер арнайы дайындықтан өткен. Және бұның барлығы осы бір орталықтан басқарылып отырады. Мына басқару құралдары арқылы әр залдардың өзінің номері бар. Бұл газдың ерекшелігі, әр зал жеке-жеке өз жұмыс жасайды. Қай залда өрт болады, сол залдың сигналы жанады. Және де мына жерде бізде таймердің уақыты көрсетіледі, өрт жүретін. Соның барлығын күзетші бақылап отырады. Ал газ қай жерден шығады, сол туралы? Газ арнайы бір өзінің шығатын орны бар, жүріңіз мен сізге көрсетейін. Осы жерде жаңағы біз залдардағы есіктер жабылғаннан кейін сигнал арнайы осы құрылғыларға түседі. Осы құрылғыға түскеннен кейін бұл біздің газ өрт сөндіру ерекшелігі, әр залдар жеке-жеке жұмыс жасайды. Яғни қай залда өрт бар, тек сол залдың ғана өрт сөндіру құрылғылары қосылады. Ең алдымен белгілі бір залдың несіне аппаратына сигнал беріледі. Сигнал берілгеннен кейін 2 минут уақыттан кейін жаңа келушілер музейден кеткен кезде бұл аппарат мына тұрған клапандарға сигнал береді. Және де осы клапандар қай залға арналған, сол залдың клапанына қосылады. Қосылғаннан кейін сигнал біздің тұрған баллондарға беріледі. Және де осы баллондардың ішінде тұрған газдар сол залға қосылып жіберіліп, сол залдағы оттегін сөндіреді, жояды, сосын біздің өртті сөндіреді. Яғни газбен сөндіресіздер ғой? Газбен сөндіреді, өйткені бұл жерде құнды жәдігерлер сақталған, оған су жіберу, пена жіберу мүмкіндік жоқ, себебі біз жәдігерді қотып алмамыз керек. Ұлттың руханиятына жататын дүниелер осылай заманауи технологиямен сақталады. Ұрпаққа аманат жәдігерлерге осылай қолғанат жасалады. Назкен Еркін, Сағындық Нарықов, жақсылық тілеп берген, Алматы телеарнасы. Қарттарым асыл қазынам. Бүгін осындай тақырыппен Алматыдағы мектептердің бірінде тәрбиелік іс-шара өтті. Қарттар айлығы аясында ұйымдастырылған жиынға Алатау ауданының құрметті ардагерлері, ата-аналар мен жастар қатысты. Іс-шара барысында мектеп оқушылары отбасы, ата мен әженің орны туралы сахналық көріністер қойып, қариялар жайлы өлеңдер оқыды. Ақ жаулықты аналар мен ақсақалдарға ерекше ілтипат білдіріп, құрмет көрсетті. Тәрбиелік мәні өте зор. Тәрбие негізі отбасынан басталады дейді. Сол үшін осы үлкен аталарымыз мен апаларымыз біздің қазынамыз, ол кісілердің бойында неше жақсы қасиеттері бар. Сол қасиеттерді баланың бойына дарыту мақсатында және осы бір іс-шараны ұйымдастыру 25-ші қазанға арналып тұр. Республика күні қазақ халқының мемлекет құру жолындағы тарихи қадамының символына айналуы керек. 25 қазанда айтулы күндер қатарына қосқан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деген еді. Елдің өнер қайраткерлері бұл күннің ұлттық сипатқа ие болуын қолдайды. Елім дейтін, ерім дейтін үлкен тұлғалар, азаматтар, ұлтын сүйетін жандар көп болса екен деген бізде тілек ниет, және мен ішінде бұл тәуелсіздік мерекесі республика күні үлкен ұлы мереке. Егемен елдің іргелі қағидаты декларациясы қабылданған күн ерекше аталып өтілуі керек дейді өнер иелері. Өйткені бұл датада республиканың саяси құқықтық тәуелсіздігі жарияланған еді. Биыл осы айтулы күн үлкен іс-шара болып аталып өтілмекші, ауқымды түрде. Менің ойымша, бұл іс-шарада тек қана елімізге әнмен шашу-шашып қана қоймай, еліміздің ертеңгі ұрпақтарына өнегелі іс-шараларда мол болады деген сенімдемін. Сондықтан бүкіл отандастарымызды шын жүректен республика күнімен құттықтаймын. Бүгін алматылық медициналық қызметкерлер республика мерекесі қарсаңында марапатталды. Іс-шараға медицина саласында ұзақ жылдар қызмет еткен ардагерлер де қатысты. Тарихи маңызды күнде кәсіби біліктілігімен көзге түскен бірқатар мамандар кеуделеріне медаль тақты. Сондай-ақ жаңадан қатарға қосылған жас мамандар ел алдында ант қабылдады. Олар халыққа адал қызмет етуге уәде берді. Іс-шара соңы концертке ұласып, әсем әнмен жалғасты. Өте жақсы мереке деп ойлаймын. Әрқайсысы Қазақстанның жастарына үлгі, патриотизм енгізуге ең бір жол деп ойлаймын. Өйткені өзіңіз білетіндей, барлық жерде халықтың патриотизм көтеру керек, жастарды тәрбиелеу керек деген жұмыстары көп айтылып жатыр. Сол үшін осы мереке өте дұрыс болады. Алматы музейінде менің республикам атты көрме ашылды. Шара ел тарихы үшін маңызды мейрамдардың бірі республика күніне орайластырылған. Екі күнге созылған көрменің әсіресе өскелең ұрпақ үшін мәні зор дейді ұйымдастырушылар. Өйткені оның басты мақсаты жастарға шығармашылық арқылы туған жерге, елге және табиғатқа деген сүйіспеншілікті, патриоттық сезімді ояту екен. Бүгін Алматы қаласы музейлер бірлестігіне қарасты Алматы музейінде балалар көркем сурет мектебі, Умай мектебімен бірлесе отырып, республика күніне орай менің республикам атты көрме ашылды. Осы 1990 жылы дәл осы Алматы қаласында 25 қазан күні Қазақстан Республикасының мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданған болатын. Бұл енді тарихымыздағы ең елеулі оқиғалардың бірі болды. Қазақстанда мың бала TikTok хаус өз жұмысын қазақ тілінде бастады. Ұжым еліміздің түкпір-түкпірін аралап, ауыл мен қалаларда кастинг ұйымдастырған. Сөйтіп TikTokта видео түсіріп жүргендермен қатар шығармашылықпен айналысатын 20 баланы іріктеп алған. Олар енді Алматыда өнерін шыңдап, көптің сұранысына ие болған желіде қазақша контент дайындайды. Жобаның басты мақсаты қазақтың шығармашыл жастарын қолдау, әлеуметтік желіде қазақ тілінің мәртебесін арттыру. Сондай-ақ тиктокерлер салт дәстүрді береке бірлікті насихаттамақ. TikTok өте үлкен танымалдыққа ие болып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, жақында TikTok компаниясы Қазақстанда өкілдігін ашып жатыр. Осындағы тұтынушылардың көп екенін біледі. Алайда қазіргі уақытта TikTokта контенттің түр-түрі бар, бірақ та пайдасын тигізетін, не болса қазақ тілін дәріптейтін, біздің дәстүрімізді дәріптейтін, шығармашылық жастарды жақсы жағынан көрсететін шығармашылық ұжымдар көп емес. Құрметті көрермен, егер бөлісер маңызды ақпарларыңыз болса, редакциямыздың экранда көрсетілген нөмірлеріне хабарласыңыздар. Сондай-ақ WhatsApp желісі де іске қосыла. Осымен бүгін келіп түскен ақпар легі тәмам. Біз өздеріңізбен қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар.